Ерадам полицейдің басынан шенекпен ұрған Сайрам аудандық полиция басқармасына әйел хабарласып, оның әпкесін күйеу балағатта бұрмақшы болған хабарлаған. Оқиға орнына учаскелік полицейлер барып, ерадамға ескерту жасаған. Жауап ретінде ол полицейлерді балағаттап, әдепсіз сөздер айта бастаған, сосын шенекті лақтырған. Данный факт зарегистрирован по части 3 статьи 380 Уголовного кодекса Республики Казахстан «Угроза или насильственные действия в отношении представителя власти». В настоящее время проводится досудебное расследование и выясняются все обстоятельства произошедшего. Бұл баптың санкциялары 4 мың айлық есепті көрсеткішке дейін, яғни 13 миллион теңгеден астам айыппұл түріндегі жазаны 4 жылға дейін бас бостандығынан айыруды көздейді. Ал полиция қызметкері медициналық тексеруден өткен соң қызметтік міндетіне кірісті. Шымкентте жүргізуші екі түрлі нөмірмен жүрген, тәртіп бұзушыны жедел басқару орталығының инспекторлары бейнебақылау камераларына тіркеді. Toyota Camry көлігіне екі түрлі мемлекеттік нөмір орнатылған, оның біреуі жалған нөмір. Патрульдік полиция полкының экипажы көлікті ұстауға жіберілді. Қонаев даңғылында көлік тоқтатылып, жүргізуші Түркістан облысының 20 жастағы тұрғыны болып шықты. Жүргізушіге қатысты көлік құралын көрінеу жалған нөмірмен басқару бабы бойынша хаттама толтырылды. Көлік айыптұраққа жеткізілді. Бұл құқық бұзушылықты жасау 5 тәулікке дейін әкімшілік қамаққа алуға және 1 жылға жүргізуші көлігінен айыруға әкеп соғады. Полицейлер жол қозғалысына қатысушыларды жол ережелерін қатаң сақтауға шақырады және жол ережесін бұзған үшін жауапкершілік барын ескертеді. Ер адам жылқы ұрлаған үшін 7 жылға сотталды. Түлкібас ауданының тұрғыны қораға заңсыз кіріп, 8 жасар айғырды ат әбзелдерімен ер тоқымымен бірге ұрлап кеткен. Сот отырысында сотталушы ұрлық бойынша өз кінәсін ішінара мойындап, қылмысты науқас қызына көмектесу үшін жасағанын түсіндіріп, оны бас бостандығынан айырмауды сұраған. Сот үкімімен азамат Б кінәлі деп танылып, оған 7 жыл мерзімге бас бостандығынан айыру жазасы тағайындалды. 2020 жылдың қаңтар айынан бастап мал ұрлығы үшін жауапкершілік күшейтілді. Мал ұрлығы бойынша қылмыстың жаңа құрамы енгізілді. Қарапайым құрам бөтеннің малын жасырын ұрлау, мүлкі тәркіленіп 5 жылға дейін бас бостандығынан айыру жазасы қарастырылған. Осы баптың 2-ші, 3-ші және 4-ші бөліктері жәбірленушімен татуласуға құқықсыз ауыр санатқа ауыстырылды. Бас бостандығынан айыру мерзімі ұзартылды. Шымкенттегі тұрғын үй кешендерінің бірінде көпқабатты тұрғын үйлерде өрт болған жағдайда тұрғындарға дұрыс әрекет етуді үйрету және түсіндіру мақсатында оқу-жаттығу өтті. Оқу-жаттығу барысында тұрғындарға өрт болған жағдайда атқарылуы қажет іс-әрекеттер көрсетілді. Өрт сөндіру, адамдарды қауіпсіз аймаққа көшіру, 102 және 103 апаттар медицинасы орталығымен және қызметтерімен өзара әрекеттесу жұмыстары пысықталды. Оқу-жаттығуға Шымкент қаласының төтенше жағдайлар департаментінен 85 адам мен 14 бірлік техника жұмылдырылды.